Абу Суд деген атақты ғалым бар. Османияда кезінде өткен сол ғұлама былай деп айтады екен. Абу Суд сияқты ғұламалар сұлтан және басқалардың тарапынан жасалған уақып шарттарына сай болу шарт емес. Өйткені жер Бәйтул малға тиісті шынайы уақып бола алмайды деп пәтуа шығарған дейді. Яғни ол оның уақыттың шарттарына келмейді дейді. Яғни оны былай да уақып деп есептеуге келмейді деп айтады да ол. Яғни мемлекеттің мүлкі дейді. Мемлекет оны жаңағыдай мысалы аурухана салуға, бала жетімдер үйін салуға деп басқа жерге жұмсап жатқандықтан солай болып есептеледі, бірақ оны уақыт деп атағанға келмейді деп айтады. Енді мына жерде бір айта кететін нәрсе, кезінде Османия кезінде уақыптардың үстінен қарайтын, қазіргі кезде министр деп айтамыз ғой, мына мүліктердің үстінен қарайтын, жер мүліктердің үстінен қадағалайтын, уақыптардың үстінен қадағалайтын назирул уақыф деген қызмет болған. Сол кездерде сондай уақыптарға ең адал, ең абыройлы адамдар тағайындаған екен. Өйткені олар жаңағыдай қара қылды қақ жарып әділетте жүргенде арада қолы да таза адамдар жұмыс істеткен екен. Уақытта істеген абырой екен. Сондай қызмет істеп жүрген адамды соның нәзірлі уақыт деген ең жауапты қызмет болған. Сол кісілер мемлекеттің жерлерді жаңағыдай уақытқа қаратып жаңағыдай өздерінің ұрпақтағы уақыттарға қарап деген тырысқандарды, кейбіреулерді өздерінше өз аттарына қаратып алуға тырысқандардың алдын алған екен. Сондай тарихта мысалдар бар. Екінші мынандай сұрақ, бір қабырғасы құлаған мешіттің жағдайына байланысты екен.